Баланы біз айтамыз ғой, өзі отырмайынша отырғызбаңыздар деп. Мысалы, 6 ай толды дейді да, отырғызып алады. Болды, отыра берсін деп отырғызып, жан жағына жастық қойып, көрпеше қойып, ертеден отырғызып қояды. Сол біздің омыртқамызға зиян. Бізді бұрын солай отырғызған. Қазір екінің бірі бел ауырады. Ол неден? Потому что прямой омыртқаға нагрузка түсіреді баланың. Мына омыртқа бірінші дамыған кезде, қатайған кезде ең бірінші мойын омыртқасы қатаяды, одан кейін арқа омыртқа қатаяды, одан кейін ең соңында бел омыртқа қатаяды. Ол қатайған кезде бала өзі нық ұстап отыра алады өзін. Ол қатаймай тұрып, 6-7 айында ол әлі қатаймайды. Сол үшін біз оны ерте бастан отырғызуымызға болмайды. Мына диск аралық нелер болады ғой, шеміршек дей ма, болады ғой, анандай жұмсақ шеміршек, сол мынандай қалың болады жаңадан.